Тараз қаласында жылту маусымына дайындық бойынша баспасөз туры өтті. Баспасөз турына Жамбыл облыстық мәслихатының депутаттары, облыс әкімдігінің энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының, Аманат партиясы облыстық филиалынан, өңірлік кәсіпкерлер палатасының, сондай-ақ үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктердің, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің және өзге де мүдделі тұлғалар қатысты. Жамбыл облысы әкімдігіне қарасты Жамбыл жылу коммуналдық мемлекеттік мекемесі 2003 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Кәсіпорынның негізгі мақсаты жылу қуатын ыстық су және бу түрінде өндіру, тасымалдау және тарату, сондай-ақ коммуналдық қазандықтарды, жылу тарататын құбырларды күрделі жөндеуден өткізу және пайдалану болып табылады. Жамбыл жылу мекемесінде 73 қазандық бар. Ол Тараз қаласы бойынша 43 қазандық, Тұрар Рысқұлов бойынша 3 қазандық, Байзақ ауданы бойынша 6 қазандық, Жамбыл районы бойынша 21 қазандық. Бүгінгі таңда жылу маусымына дайындық бойынша біз 80%-ке дайынбыз. Одан кейін қазіргі тұрған мына қазандықтарыңыз аудандық бірінші қазандық. Бұл қазандықтан 3 микрорайон алады. Микрорайон Қаратау, Қарасу, Массив Қарасу. И қазіргі таңда біз бұл қазандықтан 80 үйге ыстық су беріп жатырмыз. Сіз көріп тұрғандай 6 мегаваттық, 11 мегаваттық, 16 мегаватт қазандықтың бәрі германский қазандықтар. Сондай-ақ топ өкілдері Тараз Энерго орталық акционерлік қоғамында жылу энергиясын өндіру, беру, бөлу және онымен жабдықтау қызметінде көрді. Бұл мекеме Тараз қаласының негізгі жылту көзі болып табылады. Аталған шара аясында мекеменің жылту маусымына дайындығы және радиалды бұрғылау станогының жай-күйі қаралды. Алдағы 2023-2024 жылдарға қысқа дайындық бойынша Тараз Энерго орталықта жоспарлау әзірлеген. Бүгінгі таңда графика сәйкес барлық ремонттық жұмыстар аяқталуда. Бүгінгі таңда жалпы қысқа дайындық 80% құрап отыр, 80-90%. ТЭЦ бойынша, ТЭЦ 4 бойынша негізгі жұмыстар бәрі аяқталды. Бүгінгі таңда қазір ыстық су беріп жатырмыз қалаға. Екінші жылу көзі ол біздің аудандық, төртінші аудандық котеліне қазандығы. Ол жақта бір қазандық, төртінші қазандық күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның орындалуы 68% құрап отыр. Баспасөз турына жиналғандар Мыңбұлақ шағын ауданындағы жөндеу жұмыстарында тамашалап дайындық барысымен танысты. Наргиза Төреқұлова, Ислам Қамшыбек, Мұхтар Алишев, 7-7 News.